Назарларыңызда жаңалықтар. Ассалому алейкум, студияда Жамбыл Зинулла. Нұр-Султан қаласында Астана форматындағы серия бойынша кезекті 14-ші кездесу өтеді деп жоспарланды. Астана процесінің барысын қатысушылармен қатар бүкіл әлемнің ақпарат құралдары да қадағалайды, әрі талқылайды. Сирияда тілшілер әлгі бас қосуға қаншалықты дайын? Тілшілеріміздің бейнематериалына назар салайық. Астана процессы мен оның Сириядағы жағдайға әсері туралы пікір білдіруге тілшілердің бәрі бірдей келсе бермейді. Бірқатары өз арналарының саясатын түсіндіріп, сұхбат беруден бас тартты. Дегенмен өз ойын бүкпесіз жеткізетіндер де табылады. Көріп тұрғанымызда Сирия халқы үшін бұл келіссөздер оң үдеріс, өйткені ол бейбітшілік орнатуға бағытталған. Алайда Еуропа тұрғыны ретінде қарастырсақ, бұл дағдарыс елдерімізге тікелей қауіп төндіргеніне қарамастан, еуропалық дипломатия осы процестен шет қалды. Осындай қатер ретінде босқындар мәселесін келтіруге болады. Қазір бұл жағдай біртіндеп шешіліп жатыр. Бірақ Еуропаның оған әсері жоқ. Еуроодақ өкілі бұл келіссөздерге байқаушы ретінде қатысады, бірақ оның барысына ықпал етпейді. Сан ақпарат агенттігінің тілшісі Набил Али Астана форматындағы келіссөздер жалғасу керек дейді, өйткені ол өз тиімділігін көрсетті. Бұл алаңда әлі талай түйткілдің түйінін тарқатуға болады. Көптеген жылдарға созылған соғыстан кейін жағдай түзіле бастады. Елді мекендер террорлық топтардан босатылғаннан кейін көптеген босқындар үйлеріне оралды. Шаруалар жерді қайта өңдеуге кіріскен. Бұл Астана процесінің маңызды жетістіктері. Сирия азаматы Али Әл-Әли Нұр-Султан қаласындағы келіссөздер өз елінде бейбітшілік орнатуға жол ашты деп санайды. Астана процесіне қатысатын елдер қуатты мемлекеттер. Сириядағы көптеген дүниелер олардың қимылына байланысты болып отыр. Ақырында бұл келіссөздер қан төгісті тоқтатып, бейбітшілік орнататынына сенеміз. Қытай басылымының тілшісі деэскалация аймақтарын құру Астана процесінің басты жетістігі деп санайды. Енді осы төрт аймақтың арасында тек Идлипті ғана үкімет бақылауына қайтару мәселесі қалып отыр. Әрине, мұндағы жағдай күрделі, саясатқа тіреліп отыр. Түркия мен күрттер, Ресей, Сирия және Иран барлығының өз мүдделері бар. Ал бүкіл ел бас біріктірсе, бұл Сирия халқына жақсылық әкеледі деп санаймын. Грекиялық тілші өз елінің ұстанымына сәйкес бұл процеске келе алмауы мүмкін екенін ескертті. Дегенмен ол өз пікірін білдіріп, бейбіт келіссөздер алаңы ретінде Қазақстанның таңдалуы кездейсоқ жағдай емес деп атап өтті. Бір білетінім, түрлі халықтардың басын қосып, тату тәтті ғұмыр кешіп жатқан Қазақстанның тәжірибесі мол. Тап осы жағдай Сирияға қажет және пайдалы болмақ. Бұрын ол да көптеген ұлттар мен діндер тату тұратын ел еді. Өкінішке қарай, белгілі бір күштер мен мемлекеттер араласып, елдің берекесін қашырды. Сирияда толық бейбітшілік орнатуға әлі де ұзақ уақыт қажет. Дегенмен дәл осы Астана процесінің арқасында елдің алды туған жеріне оралып, тұрмысын түзетуге күш салып жатыр. Жұлдыз Атагелдиева, Ақмарал Баталова, Евгений Махметов, Дамаск, Сирия. Ресейде допингке қарсы дүниежүзілік агенттіктің санкциялары қызу талқыланып жатыр. Себебі Мәскеу зертханасы сынамаларының бұрмалануына байланысты бұл мемлекетке алдағы 4 жылда әлемдік спорт додаларына қатысуға тыйым салынды. Осымен бірге Ресей халықаралық жарыстар өткізу құқығынан айырылды. Толығырақ келесі материалда. Допингке қарсы дүниежүзілік агенттіктің қатаң шешім қабылданатыны алдын ала болжанды. Енді Ресей спорт министрлігі үкімді қайта қарауды талап етіп, шағым түсіруге ниетті. Президент Владимир Путин халықаралық агенттіктің шешімі олимпиадалық хартияға қайшы дегенді айтады. Ал биыл әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанған жеңіл атлет Михаил Акименко қазіргі кезде спортшылар үшін олимпиадаға қатысу өте маңызды дейді. Михаил, сіз 2020 жылғы олимпиадаға бейтарап тумен қатысасыз ба? Егер рұқсат берсе, әрине барамын. Бұл кезгелген кәсіпқой спортшының арманы. Сіздің Ресей атынан түсе алмайтыныңыз алаңдатпайды ма? Әрине өкінішті, бірақ бізде басқа таңдау жоқ. Сондықтан бейтарап тумен болсын, спортшылар олимпиадаға қатысалады. Бұдан артық қиянат жоқ шығар. Кей саясаткерлер спортшыларды ақ тумен өнер көрсетуден бас тартуға шақырды. Ресей олимпиада комитеті мұндай қадамнан аулақ болу керектігін ескертті.
Спортшыны олимпиада ойындарына жібермеу, оның жылдар бойы тер төккен еңбегін жояды. Атлеттерімізді жарысқа қатыстырмау саясатының салдары ауыр болады. Егер біз олимпиада ойындарына байкот жарияласақ, әлемдік спорттан ұзақ уақытқа шет қалуымыз мүмкін. Елде ВАДА-ның шешімін Ресей спортының ақыры деп бағаланып отыр. Себебі допингтік мәліметтерді бұрмалау олимпиадаға қатысушылар ғана емес, бүкіл мемлекетке нұқсан келтірейін деп тұр. Удар наносится, если хотите, по индустрии спорта высших достижений Российской Федерации. Бұл Ресейдің бүкіл спорт өндірісіне, оны басқару жүйесіне соққы береді. 4 жыл мерзім қазіргі ұрпақпен бірге кейінгі буынға кері әсерін тигізеді. Одан елдегі дайындық жүйесі құлдырайды. Допингке қарсы Ресей агенттігі Токиодағы олимпиадаға қатысатын атлеттерге бейтарап спортшы деген термин қолданатынын айтады. Ақпарат құралдары мұндай жағдай кересейлік спортшылардың Қазақстан мен Беларусь атынан өнер көрсетуіне әкеледі деп те сәуегейлік танытып жатыр. Арайлым Жақсылық қызы Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Жыл басынан бері Түркістан облысты Қазақстан халқы ассамблеясы 234 қайырымдылық іс-шара ұйымдастырып, 158 миллион теңге көлемінде заттай және қаржылай көмек көрсеткен. Бұл туралы тәуелсіздік мерекесі қарсаңында өткен қоғамдық келісім, тұрақтылық пен татулық кепілі атты облыстық ассамблеяның 22-ші сессиясында айтылды. Түркістан өңірінде 100-ден астам этнос өкілдері бірлікте өмір сүріп, өзара ынтымақтастықта еңбек етуде. Жергілікті ұлт өкілдерінің басын қосып, отан іргесін бекемдеуде облыстық 11 этномәдени бірлестік пен олардың аудандық өкілдіктері жұмыс істейді. Әр этностың салт-дәстүрі, мәдениеті мен тілін дәріптеуде этномәдени бірлестіктер жанында 4 жексенбілік мектеп пен 8 жастар қанаты әрекет етеді. Ассамблея жанындағы қоғамдық келісім кеңестері биыл жергілікті жерлерде 170 өзекті мәселені қарап, тиісті органдарға 100-ден аса ұсыным жолдапты. Өңірде медиация институтын дамытуға басымдық берілген. Жыл басынан бері 804 дау жанжал сотқа дейінгі тәртіппен қоғамдық медиаторлардың қатысуымен шешілген. Тәуелсіздік мерекесі келе жатыр. Бұл деген біздің жағы Қазақстанның үлкен жеңісі. Көп ұлтты болғаннан кейін біз жағы көп тілді білуіміз керек. Баяғыда әкем айтқан, балам, кіммен қарым-қатынас жасасаң, сол адамның тілімен сөйлесең, сенен жақсы адам жоқ деп. Сондықтан татар көрсем мен татарша сөйлеймін, орыс көрсем орысша, қазақ көрсем қазақша, өзбек көрсем өзбекше дегендей. Мектепте енді неміс тілін оқыдық, енді ағылшын тілінде меңгеру керек болып отыр. Бірақ енді әр ұлт өзінің қолына келген үлесін қосып жатыр. Сондықтан мына келе жатқан мерекеміз құтты болсын. Сомали астанасы Могадишодағы қонақ үйлердің біріне Аш-Шабаб лаңкестік тобының содырлары шабуыл жасады. Салдарынан екі адам оққа ұшып мерт болды. Жарақат алғандар жайлы ақпарат түскен жоқ. Белгілі болғандай шабуыл кезінде ғимаратта ондаған адам болған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, бұл қонақ үйге шенеуніктер мен мемлекеттік қызметкерлер жиі келеді. Айта кетейік, Аш-Шабаб елдегі билікке қарсы қарулы әрекет жасап келе жатқан экстремистік ұйым. Ұйым мүшелері Біріккен Ұлттар Ұйымының Сомалидегі гуманитарлық қызметіне кедергі жасаумен айналысып келеді. Ақштың Нью-Джерси қаласында атыс болып 6 адам қаза тапты, тағы 5 адам жарақат алған. Оқиға бір полиция офицерінің күдікті қылмыскерлердің ізіне түсіп ұстамақ болуынан басталды. Қылмыскерлер осыны байқап қалып, оны атып азық-түлік дүкеніне барып жасырмады. Содан кейін оқиға орнына жеткен полицияның арнайы тобымен атыс болып, екі қылмыскердің көзі жойылды. Бірақ екі полицей мен 3 бейбіт тұрғын жарақат алған. Чехияда премьер-министр Андрей Бабишке қарсы наразылық шеру өтті. Ондаған мың адам Прага көшелеріне шығып, үкімет басшысының отставкаға кетуін талап етті. Оған Бабиштің Агроферт деп аталатын елдегі ең ірі агрохолдингпен байланысы себеп. Өйткені Еурокомиссия осы бірлестікті тексеруден кейін Бабиш Еуроодақ тарапынан бөлінген кей қаржыны холдингке бөлуге көмектескен деп жариялады. Чехия бас прокуроры іске қатысты тергеу бастады, ал Бабиш өзіне тағылған айыптарды жоққа шығарып отыр. Норманд форматында өткен келіссөздер тараптар үшін Минск келісімін жүзеге асыруда үлкен мүмкіндік береді. Осылайша Еуроодақтың сыртқы саясат қызметі осы жолға келіссөздер қорытындысына жоғары баға берді. Жасалған мәлімдемеде бұл кездесу Украинаның аймақтағы шиеленісті шешу үшін, сондай-ақ Еуроодақ пен Ресей арасында қарым-қатынасын реттеуде де өз ықпалын тигізбек.
Сонымен қатар Парижде өткен алқалы жиын аясында қол жеткізілген уағдаластықтар қарулы қақтығыс шиеленіскен өңірлердегі халықтың жағдайын жақсарту үшін бағытталған. Халықаралық шекарасыз дәрігерлер ұйымы Конго Демократиялық Республикасының шығысында өз қызметін тоқтатты. Бұл қауіпсіздік мақсатында қабылданған шешім. Өйткені содырлардың ұйым қызметкерлеріне жасайтын шабуылдары жиілік көрген. Негізі қазір елде Эбола безгегі өршіп тұр. Шекарасыз дәрігерлер мамандары аурудың таралуына жол бермеумен айналысып жатқан. Алайда бір ай бұрын бұл дертке қарсы күрес жүргізген белсенділердің бірі өлтірілді. Ал жуырда медициналық бекетке шабуыл жасалды. Енді жергілікті билік Эбола безгегінің тез таралуынан қауіптеніп отыр. Әуе билетінің бағасы арзандап, шетелден келетін туристер ағыны көбейді. Қазақстанның транзиттік әлеуеті артып, салық түсімі де жақсарады. Ашық аспан режимінен біздің еліміз осында нәтиже күтеді. Биылғы жылдың бірінші қарашасынан бастап, іске қосылған жаңа режимге әзірге еліміз бойынша 11 әуежай енді. Бүгінгі күннің өзінде оған 15 мемлекет қызығушылық танытқан. Қазір олармен өзара келісімдер жасалып жатыр. Ашық аспан режимі 3 жылға берілген, кейін әуе компаниялары оның мерзімін ұзарта алады. Я поехала в гости к сыну в Германию. Мен ұлыма Германияға кетіп барам, алдымен Варшаваға соғам. Ашық аспан деген режимді сіздерден естіп біліп жатырмын. Билет арзандаса жақсы болар еді. Өзім шетелге жиі шығып тұрам. Үрімшіге кетіп барам. Үрімшіге? Арзан болған бар халқы жақсы ғой енді. Болшы болды ездіңдерін. Бұл елорданың халықаралық әуежайы. Бұл жерден жылына миллиондаған адам ұшып келіп кетіп жатады. Еліміз бойынша ашық аспан режиміне алғаш болып дәл осы әуежай енген. Оны 2017 жылы Экспоға келген туристер пайдаланды. Осы режимнің арқасында қазақстандық және шетелдік әуе компаниялары соңғы 3 жылда 19 жаңа бағытты ашты. Енді ұшу географиясы тіптен кеңейе түспек. Сондай-ақ ол қазір жұртшылықтың қалтасын қағып тұрған авиабилет бағасына оң септігін тигізеді деген үміт бар. Приход новых авиакомпаний на маршрут. Әрине, бізге жаңа компаниялардың келуімен оң өзгерістер болады деп күтеміз. Егер ұшу жиілігі артса, рейс саны көбейсе, әуе компанияларының саны артса, оның билет құнына әсер ететіні анық. Ол үшін транзиттік жолаушылар ағыны, жалпы ұшақпен қатынайтындар көбеюі шарт. Бүгінгі күні Малайзия, Сингапур, Оман мемлекеті, Катар, Біріккен Араб Әмірліктері, Польша мемлекеттерімен келіссөздер жүргізілді. Айта кетейін, келісім жасалғанда екі тараптың да мүддесі ескерледі. Бүгінде Қазақстанның 99 халықаралық бағыт бойынша 26 шетелмен әуе қатынасы бар. Биыл Нұрсұлтаннан Токиоға, Прагаға, Улан-Баторға бағыттар ашылды. Сондай-ақ 9 әлемді қаржы орталығымен тұрақты әуе қатынасы орнатылған. Экономикалық тиімділігі дейтін болсақ, бізге біздің әуе компанияларымызбен, мәселен, басқа елдерге де шығатын болсақ, кейін олардың да бізге келгенде бәсекелестік еркін болады. Сондықтан ол біздің жаңағы халыққа да әуе компанияларымызда жаңағы еркін бәсекеге түскеннен кейін өздерінің сапасын жоғарылатып, жаңасын бағасын төмендетіп, сол әлемдік деңгейде өтуге әрекет жасайды. Ашық аспан режиміне сәйкес еліміздің бірқатар қалаларының әуежайына енді шетелдік әуе тасымалдаушылары қонады. Олар Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау, Қарағанды, Өскемен, Павлодар, Көкшетау, Тараз, Петропавл және Семей. Оларға 5-ші дәреже желі әуе еркіндігі берілмек. Ашық аспан режимі жаңа халықаралық бағыттарды ашуға жалпы әуе компаниялардың арасында бәсекелестікті арттыруға мүмкіндік бермек. Нәтижесінде авиабилеттердің құны арзандап, әуе көліктері халыққа қол жетімді бола бастайды деген жоспар бар. Ал 5-ші дәрежелі әуе кеңістігі шетелдік авиакомпаниялардың Қазақстан арқылы 3-ші елге ұшуына жағдай жасайды. Қазіргі уақытта Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайында 6 отандық, 14 шетелдік әуе компаниясы жұмыс істеп жатыр. Келесі жылдан бастап Нұрсұлтан мен Алматыдан Дохаға, Маскатқа әуе қатынасы орнайды. Сондай-ақ Варшава, Алматы, Минск, Ақтау, Стамбул, Түркістан сияқты жаңа бағыттар ашылады. Мамандардың айтуынша, өркениетті мемлекеттердің барлығы ашық аспан режимін қолдайды. Аталған жоба оң нәтиже беретін болса, туризм индустриясы да қарқын алмақ. Допустим, туристы Сингапура. Мәселен, бізге Сингапурдан туристер транзиттік рейспен келеді. Яғни Қазақстанға Қытай немесе Малайзия арқылы жетеді.
Тікелей рейс болғаны жақсы ғой. Өздеріңіз білесіздер, ол елдің тұрғындарының төлем қабілеті жоғары. Мәселен, биыл Токиоға рейс ашылды. Әрине, бұл туристер үшін өте ыңғайлы. Сондай-ақ ашық аспан жобасы әуе компанияларының арасында ашық бәсекелестік орнатады деп сенеміз. Жаңа режим енгізілгелі бір айдан астам уақыт ішінде Азаматтық авиация комитеті 15 мемлекетпен келіссөздері жүргізген. Алдағы уақытта тағы бірнеше елмен келісім жасалмақ. Қазір Нұрсұлтаннан әлемнің 34 қаласына тікелей ұшып баруға болады. Қырлығаш Қайыпбекова, Ғани Алшынбаев, Өмірбек Зимов, Хабар 24. 2020 жылы Ақтаудан Беларусь астанасына тұрақты әуе рейс ашылады деп күтілуде. Авиарейс маусым айынан бастап іске қосылады. Жоба жүзеге асқан жағдайда қазақстандықтар Минск қаласынан әуе жолымен қатынау мүмкіндігіне ие болады. Маңғыстау облысының орталығынан 8 ішкі және 16 халықаралық бағыттарға ұшақ ұшады. Аптасына 5 рет Мәскеу, Ыстанбұл мен Бакуге тікелей әуе кемесі қатынайды. Айта кетейік, Ақтау халықаралық әуежайы тасымалдаулар көлемі бойынша Нұрсұлтан мен Алматыдан кейін үшінші орында тұр. Оның ұшу қону жолағына 2013 жылы жөндеу жүріп ұзартылған еді. Қазір тәулігіне 30-ға тарта ұшақ қабылдап жөнелтіп келеді. Мұндағы аэровокзалға жылына 2500-дай адам келеді. Бізге Беларусь компаниясы аптасына 3 рет регулярный рейс ашуға ықпал тигізіп отыр. Ол енді июн айынан басталады, уже билеттерді сатылып бастаған. Ары қарай да компаниялардың ойлары бар ұшуға, енді ашық аспан аясында бізге көптеген рейстер ашылады деп ойлаймыз. Араб әмірлігіне баруға келіссөз жүргізгенбіз. Біздің бағытқа 2021 жылы өздерінің мақсаттарын қойып отыр. Жақын уақытта Украина мен Еуроодақ бірыңғай әуе кеңістігі туралы келісімге келуі мүмкін. Бұл туралы мәміле 5 жыл бұрын ратификацияланған, алайда Ұлыбритания мен Испания арасындағы әуежай дауының кесірінен Украина ашық аспан құжатына қол жеткізе алмай келеді. Тақырыпты Майда Қыдырбай сараптайды. Бірыңғай әуе кеңістігі, не болмаса ашық аспан жайлы келісім ең алдымен Еуроодақ мемлекеттер арасында орын алған. Бертін келе бұл келісімге Еуроодаққа енбейтін Грузия, Молдова, Израиль тіпті солтүстік Африканың кейбір елдері қосыла бастады. Талай жылдан бері Украинада Еуроодақпен бірыңғай әуе кеңістігін құрғысы келеді. Себебі айқын, сапалы қызмет, ұшақ бағасының арзандығы және мемлекеттер арасындағы рейс санында қатал шектеу болмайды. Как только будет подписано единое авиационное пространство с Евросоюзом, Еуроодақпен бірыңғай әуе кеңістігі туралы келісім жасалса, рейс санына шектеу жойылады. Әуе компания Украина қалаларына ұшқысы келсе, әуежайдан слот қана алу қажет болады. Украина мен ашық аспан арасындағы келісім 2014 жылдың көктемінде ратификацияланған. Алайда Ұлыбритания мен Испания арасындағы Гибралтар әуежайына қатысты даудың салдарынан екі ел мұндай құжатқа қол қоюдан бас тартты. Британияның Еуроодақтан шығу жөніндегі Брексит келісімі бекітілгенде Украинаның ашық аспан құжатына қол жеткізу мүмкіндігі артады. Бұл келісім өз кезегінде отандық әуе компаниялар арасындағы бәсекелестікті арттырмақ. Как только Великобритания выйдет, Брексит жақындап қалған білеміз. Ұлыбритания Еуроодақ құрамынан шыққан кезде Украина кедергісіз ашық аспан келісіміне қол жеткізеді. Бұл Украина мен Еуропа жолаушыларына не береді? Әуе компаниялар арасындағы бәсекелестік артады. Сәйкесінше баға саясаты өзгереді. Мысалы, Украина мен Израиль арасындағы әуе байланыс туралы өзара келісім жүзеге асқанда, Тель-Авив және Украина қалалары арасындағы әуе қатынасының бағасы 3-4 есеге арзандаған. 2017 жылы Украина мен Еуроодақ арасында визасыз келісім жүзеге аса бастаған. Қазір Украина азаматтары Еуроодақтың 26 еліне еркін саяхаттай алады. Еуроодақпен ашық аспан жайлы келісім жасалса, туристер саны күрт көтеріледі деп күтеді Украина билігі. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Хабар 24 арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осындай болды. Мен сіздердің қоштасамын, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.